Қызылорда өңірінде Конго ғырым геморрагиялық қызбасының ошағы болуы мүмкін деген 117 елді мекен анықталды. Қазір сала мамандары сол маңдарда зарарсыздандыруға кірісті. Бұл мақсатқа жергілікті және республикалық бюджеттен 244 миллион теңге бөлінген. Жыл басынан бері аймақта 50-ден астам адамды кене шаққан. Соның бірі өзін жайсыз сезініп, бірнеше күн бұрын Қармақшы аудандық ауруханасына жатқызылыпты. Алғашқы сынама нәтижесінде Конго ғырым геморрагиялық қызбасы жоқ екені анықталып отыр. Дегенмен мамандар тиісті ем шараларынан кейін екінші мәрте сынама алмақ. Қазір науқастың жағдайы қанағаттанарлық. Жыл сайын эпидемиолог мамандар өңірдегі Конго ғырым қанды қызбасының ошақтарын анықтайды. Соның нәтижесінде кенелерге қарсы кешенді күрес жүреді. Бірер күн бұрын залалсыздандыру жұмыстары Сыр өңірінің оңтүстігінен басталды. Бүгінде Жаңақорған, Шиелі аудандары мен Қызылорда қаласында кенеден келетін кезелдің алдын алу шаралары жалғасуда. Әр ауылға барамыз, адресіне. Сол ауылда мамандары бар, солар күтіп алып, өздері қадағалап, бір көшеде екі мәшін жүреміз. Біреу кіріп жаңағы малына шашат, артынан мен қорасына шашам дегенде. Төрт техникада 8 адамбыз, жобада бір 200 үйді істеліп қалды, құдай қаласа. Жалпы кенеге қарсы дәрілеу жұмыстары көктем және күз мезгілінде араға 10 күн салып, екі реттен жүргізіледі. Зиянкестер препараттарға бой үйретіп алмау үшін әр маусым сайын дәрі түрін ауыстырып тұрамыз, дейді мамандар. Кестеге сәйкес залалсыздандыру жұмыстары 6 сәуірден басталуы керек болса, күн салқын болуына байланысты температура 18 градустан төмен болып отырды. Сондықтан 17 сәуірден бастап қолайсыз елді мекендер аймағында залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Өңдеу залалсыздандыру жұмыстарына креолин, 5% креолин дәрі-дәрмегімен жүргізілуде. Ал мамыр айында облыстың солтүстік аудандары қамтылады. Дезинфекциялық жұмыстар негізінен төрттілікке. Мал қоралар буферлік аймақтарда және санитарлық қорғаныс белдеуін құру мақсатында жүргізіледі. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда.